Арука, бүгін біз уақытты үйренеміз. Әрине. Қара, мынау кішкентай сызық, бұл нені көрсетеді? Кішкентай сызық сағатты көрсетеді. Дұрыс, мұнда кішкентай сызық қандай санға көрсетіп тұр? 7, значит, мына жаққа 0,7, двоеточие және 0,0 қоямыз. Дұрыс. Егер мына үлкен сызық минутты көрсетеді. Үлкен сызық 12-де тұрса, значит, ол сағат тура 7:00 болды деген сөз. Иә. Так, мұнда сағат неше? Сағат 3 көрсетіп тұр, значит... Тұса тұр. Так, мұнда дұрыс, иә. Сағат 3 көрсетіп тұр. Қысқа сызық 3-те тұр, иә? Иә, қысқа сызық 3-те тұр. Ал үлкен сызық минутты көрсетеді. Ол сағат 12 көрсетіп тұр. Значит, мына жаққа 0,3, двоеточие 0,0. Енді мына жақты сағат 2-де көрсетіп тұр. Значит, 0,2, двоеточие 0,0. А сосын сағат 11 көрсетіп тұр. Сағат, значит, 0,1. Жоқ, 11. Міне қара, кішкентай сызық 11-ге көрсетіп тұр. Значит, сағат 11. Сағат 11. Двоеточие 0,0. Міне. Дұрыс.